армысыздар достар бүгін сіздерге chapter 8 part 3 writing with two ideas түсіндіретін боламын достар бұл жерде кішкене фокус мокс бар біраз білуіміз керек нәрсе бар осыны жақсылап түсініп алайық кеттік <coughs> егерде екі идея болатын болса қалай болатын еді екі идеяңыз болатын болса бір бади параграфты жазу үшін онда бір параграфқа екі идеяны қосып жазуға болады немесе екі параграфқа бір бір идеядан бөлік бөлек жазуға болады осы жүйені жақсылап түсінейік бұл жерде де стандартты жолменен достар бірінші бади параграфтың бірінші сөйлемі make a statement what is this paragraph about? допустим бір параграфтың ішіне екі идея жазамыз бірінші идеяны таныстырамыз оған мысал немесе түсіндірме береміз егер де мысалы сөйлемдеріңіз қатты ұзақ болмаса мысал да түсіндірме де берсеңіз болады енді қарап көресіз енді өзіңіздің шама шарқыңызға қарай екінші идеяңыз болатын болса оған да мысал немесе түсіндірме немесе түсіндірмені қоспасаңыз да қоссаңызда болады достар міндетті түрде conclusion бөлімі болу керек и бұл конclusioн optional деп жазыппыз бұл жердегі негізгі мәселе ұм, сіздің идеяларыңыздың бір бірлерімен байланыстарының жақсы болуы бірақ желательно conclusion жазған дұрыс егерде сөйлемдеріңіз тым көп болып кетпесе мысалға дейік мынандай сұрақ келді алдымызға people in major cities suffer from high levels of air pollution that causes health problems for many explain possible reasons for this problem and suggest some solutions иә үлкен қалалардағы негізгі қалалардағы дейді адамдардың қиналатын нәрсесі бұл ауаның жаңағы ластануы дейді және бұның адамдардың денсаулығына зиян етуі дейді бұған дейді қажетті жаңағыдай себептерменен олардың шешімдерін көрсетіңіз дейді да сізге бұл жерде Problems and Solutions типіндегі эссе достар мысалдар ретінде cars cause air pollution, иә yeah, бірінші сайт бізде reasons, причинаны көрсеміз, екіншісінде шешімдерді көрсеміз. біздің қазіргі жазатын бади параграфымыз шешімдер туралы бади параграф болмақ Cars cause uh, air pollution produce co 2 and other harmful particles иә қалалардағы жандай ә, ауаның ластануы бірінші бұл машиналардың проблемасы болса екінші проблема мысалы дейік тепло жылты жылыту орталықтарының шығаратын зиянды нәрселер туралы мына жаққа екінші идея ретінде көрсету болады негізгі бүгінгі жазатынымыз біздің салушн туралы болғандықтан осы жақтағы екі идеяға тоқталайық біріншісі ә, ә, машиналардың ауаны ластату, ластауын тоқтатудың бірінші жолы бұл қоғамдық көліктерді дамыту дейді екіншісі жеке көлігіңіздің болу мүмкіндігін қымбаттату дейді сол кезде адамдар азырақ машина алуға ы мүдделі болады дейді да де? осыны екі ой қылып көрсетеміз и осы жерде эссені қалай жазуымызға болады ыыы ә, мысал ретінде көрсетейік егер де қоғамдық көліктерді дамыту керек болатын болса орталық лондонда мысалы адамдар көліктерді мүлдем қолданбайды дейді If uh, public transport, оның түсіндірмесі дейді If public transport is more convenient people use cars less ә, негізі бұны шетелде жүргенде көп еститінмін мысалы әсіресе стамбулда иә ыыы ә, метро метробус деген ә, автобустар бар олардың барлық жүйесі қоғамдық көлік өте жақсы жасалған халық машина алғылары келмейді өйткені үйінің жанынан метро өтіп жатады үйінің жанынан автобус өтіп жатады парковкамен проблема болмайды ә, жандай машинасын жаңа бензин құю мысалы қымбатқа соғады әр адамға сол үшін елдер көбінесе қоғамдық көлікті көп қолданады бұл ауаның ластануын азайтады өз кезегінде сосын барып ы көліктің салығын көбейтіп жіберетін болса онда халық машина алмай орнына қоғамдық көліктерді қолдана беруді дұрыс көреді да мысалы дейік «Make a statement» дейді what is this paragraph about дейді біз осы параграф не туралы екендігін стейтментке жазып көрсетейік the most obvious way to reduce air pollution would be to cut the number of cars on the streets. how can it be achieved дейді ыы ауаны ластауды тоқтатудың бірден бір жолы дейді көшелердегі машиналардың санын азайту How can it be achieved? деп біз сұрақ қою арқылы тези стейтмент жазып жатырмыз яғни тейт стейтмент болғанда біздің бади параграфымыз не туралы болатындығын түсіндіріп жатырмыз и бірінші идея бізде «on the one hand» деп түсіндіріледі көрдіңіздер бұл да бір линкинг уордтің түрі The government should improve public transport. бірінші идеямызды айттық яғни мемлекет дейді қоғамдық көліктерді көбейту керек дейді дамыту керек If buses and and trains were comfortable and fast, many people would use them instead of driving. егер де автобустар мен поездар жылдам болатын болса және өте ыңғайлы болатын болса адамдар соларды қолданатын еді дейді көлік айдаудың орнына For example, in London, many people living in the center do not own a car at all. орталық лондонда тұратын адамдар көлікті мүлдем қолданбайды дейді неге өйткені қоғамдық көліктер орталығында өте жақсы дамыған иә түсіндіңіз ба мысалын нақты бір жаңа идеясын нақты бір мысалменн түсіндіріп жатыр бұл жерде біз example да көрсетіп жатырмыз және explanation да көрсетіп жатырмыз енді ә, жалғасы ретінде екінші идеямызды қосайық On the other hand деген word уордді қолдандық Owning a car should be more expensive көлігіңіздің болуы дейді қымбат болуы керек дейді яғни сіздің қалтаңыз көтере алатын жағдайда болған кезде ғана көлік қолдануға жағдай жасау керек бұны қалай жасайды today many people can afford to get a small old car however if the government imposed a higher annual tax on car owners many of them would avoid buying a car қазір дейді адамдар дейді ө, ө, жаңағыдай кішкентай арзан көліктерді ала алады дейді яғни yani, can afford деген сөз они могут себе позволить деген сөз яғни yani, сатып алуға құқығы жағдайлар жетеді алайда мемлекет егер жыл сайынғы көлік иелеріне қойылатын салықтың көлемін көбейтетін болса дейді онда дейді көбісі көлік алудан қашады дейді яғни yani, avoid, алмауға тырысады дейді көрдіңіз бе бі? осылай біз түсіндірме беріп жатырмыз осылайша біз ә, бүкіл немізді жаңағыдай ыыы ә, параграфымызды екі түрлі идеяны тереңірек түсіндіру арқылы жасап шықтық көрдіңіз бе ойыңыз жүйелі нақты болады да сол кезде сіз системасын біліп тұрсаңыз ә, енді тура осылай екі идеяны екі түрлі параграфқа жазатын болсақ қалай болады тура сол жүйе стейтмент жазамыз ойымызды түсіндіреміз мысал келтіреміз Statement cazamız, misal Misalı, One way to limit the number of private vehicles is to improve public transport. If buses and trains were comfortable and fast, many people would use them instead of driving. For example, in London, many people living in the centre do not own a car at all. Ө, біз өстіп бір параграф қылып бөлдік та екінші параграфқа соның жалғасын яғни салықты көбейтудің маңызды екендігін түсіндіріп жазып жатырмыз көрдіңіз ба бұл бі кезде бірақ екі түрлі word-тар қолдандық one way to limit the number of private vehicles болса another way would be to discourage people from having a car by making it more expensive. Discourage деген сөз как бы демотивировать людей деген мағынаны білдіреді енді тура сол ә, екі идеяны бір параграфқа сыйғызудың жолы бар екі түрлі параграфқа сыйғызудың жолы бар Егер де екі түрлі параграфқа сыйғызамын дейтін болсаңыз әр ә, идеяны түсіндіретін кезде әр параграфтың басында міндетті түрде стейтменттар жазылуы керек яғни параграф не туралы болатындығын біз public транспорт туралы айттық ә, сол, сол идеяны талқылайтындығымызды екіншісінде біз анамдардың адамдардың машинаны иемденуінің қымбат қылуы керек екендігін айтып жатырмыз бұны біз салықтың мысалы арқылы көрсеттік көрдіңіз ба екеуінде бөлек бөлек стейтменттар болуы керек ал егерде бір идея дейтін болсақ онда сол бір идеяға точнее ә, екі идеяны бір параграфқа салып жібереміз дейтін болсақ онда сол параграфтың алдында екі идея туралы талқыланатындығы бойынша ә, бір стейтмент жазылу керек Yeah, the most obvious way to reduce air pollution would be To cut the number of cars. яғни ә, бізде біріншісі жаңағыдай ә, қоғамдық көліктерді дамыту арқылы машиналардың санын азайту негізгі идея машина санын азайту екінші ә, идеямызда не дейді ә, салықты көбейту арқылы опять машиналарды емденуін азайту яғни екеуінде де ортақ идея машинаны азайту болатын болса соны біз мына жерге стейтмент ретінде жазып жатырмыз сосын ә, келесі сөйлем ретінде How can it be achieved деп сұрақ қою арқылы біз екі түрлі идеяны бір параграфтың ішінде талқылап жатырмыз бұл жерде негізгі кілт достар ортадағы линкинг ә, ордстар болып тұр осыларға назар аударуымыз керек on the one hand on the other hand көрдіңіз ба осы on the one hand, on the other hand деген линкинг Wordтарды қолданатын болсаңыз бір параграфтың ішіне екі идеяны жазуға болатындығын біліңіз ал егерде екі параграфты бөлек бөлек жасайтын болсаңыз онда uh, «first of all» немесе um, I mean, furthermore moreover деген сияқты сөздерді қолдануға болады бұлардың практикасын біз алдағы уақытта жасаймыз сол кезде сіз тереңірек түсінетін боласыз жалпы идея осы достар бір параграфтың ішіне екі идеяны да сыйғызуға болады екі идеяны бөлік бөлек параграф қылып та жазуға болады бөлік бөлек жазам десеңіз міндетті түрде стейтмент сөйлемдерін жазуды ұмытпауыңыз керексіз осы айырмашылық бар жалпы түсінуіңіз білуіңіз керек нәрсе осы болған екі идеяны бір параграфқа сыйғызуға болады екі бөлек параграфқа жазуға болады екен достар назарларыңызға рахмет сау саламат болыңыздар